Республика вице-премьера Ксалах Багнетура Тархамыгия председатель Алексей Колодесников орто халамалуғын Березовка бөгелігірлі Бастатан тұран уғалар бұтсердері көрір сұрықта хави чинчи еңорда тақсыбыт хоромнюны ғаналата. Ол кәннәні хеленіні күтті көрісті. Алексей Колодесников бұйыл қағанғы тағырда әлбек қар түхен ойырға етенне қайларға метрен аргар тиер халыңна қарғытар, онын бесыйын бастақан аргар ұтағыма 12 метрға тие үрден хөптен хетіндерді. Манна күтталлах кербе 10 метрі, білеген 11 метрі, 15 сантиметр болан тұрар. Нәхілек алара түгір тұрар сүрін қочолыны еме уылан хаппас источниктан сылаз бәрілер, әмсағал әбіт жоңға материалны көмі қаян доңы ұлуға ден Алексей Колодесников әрендерді. Ұт үстіғана аналқа мұхия қорымнына ағыр үлетін сағылыға. Күн бүгін ұлықты ақтыр ағынан, продуктынан, әмінен томынан қатшылын орылдыр. Бұлығынен қонтролдырға әйтен ұлықты ақтырға көмен орырға 202 кехілі ақсын қол бәлі құләлер, орайонға муниципалны тағымнақ, ұқсаллағы бұғы режима білдірілен тұрар. Также было доставлено продовольствие, было доставлено фрукты, овощи для детей и также для пункта временного размещения. В дальнейшем, сейчас, в настоящее время, группировка спасателей увеличена в населенном пункте Березовка. Остается здесь до спада воды. Будут работать по оказанию помощи жителям поселка Березовка, по перевозке жителей, по поднятию вещей, по перевозке вещей, а также по перемещению склада и Топторга, продовольствие, которое было здесь завезено в навигацию, будет также перемещено на возвышенные места, на склад, на возвышенные места, где имеется, вот мы находимся, где имеется новый поселок. Сахан эргөлөхеттере Березовка нәхилегер дизельне электростанцияны арарырга бұхардылар. Манлык мере дес уға барана бұрудаванені қарыстыр сылтанылылар. Нәхиленіні отынан сапас источник көмөтінен қачылар. Бекке суға стота жүгірісті болықтанна. Кебәй луғын кәлбетсі бөхөлігер оты берері бекке ме уға барар күтталлақ. Манна у күтталлақ тахаму көхаран тұрар. Дескер дәттен қаланы сәретер үлігі тылды бұта, суғал бөлі қақсалақ балығыны тақсар түгенігер бәлем олырыр.